Президент жанындағы жастар саясаты жөніндегі кеңестің қолдауымен Жамбыл облысында 3 күндік семинар-тренинг өтті. Сұрақ-жауап тәсілінде өткен тренингке ауыл жастары жұмыспен қамту, дін, салауатты өмір салтына қатысты сауалдарына жауап алды. Сан сауалдың бірі несие алып кәсіп ашудағы кедергілер, тағы бір мәселе дипломмен ауылға бағдарламасының аясын кеңейту. Бұған дейін 5 мамандық бойынша жолдама берілсе, оған тағы бірнеше мамандықты қосуды ұсынды жамбылдық жастар. Осындай қолда бар мүмкіндіктерді пайдалана отырып, біз ауыл және аудан жастарына, соның ішінде жұмыссыз жүрген жастарға бағыт-бағдар беретін боламыз. Елбасымыз, ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен іске асып жатқан осы жастар саясатының мәселесі алдағы уақытта ел болашағына, ел экономикасына қызмет етеді деп өз басым нық сеніммен айта аламын.